Бүгін халықаралық ымдау тілдері күні. Қазіргі таңда облыс бойынша мүгедектігі бар 30 мыңнан аса адам тіркелген. Бұл облыс тұрғындарының 3.8% құрайды. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Айгүл Ибраева мен Суырда аудармашы Айткүл Садықова осы салада атқарылып жатқан жұмыстар туралы айтып берді. Бүгінде ерекше күтімді қажет ететіндер саны 5456. Жалпы сөйлеу және есту қабілетінен айырылғандар үшін мемлекет тарапынан біршама жеңілдіктер қарастырылған. Өңірде есту қабілетінен айырылған жандар үшін нөмірі 6-шы арнайы мектебі бар. Онда 5 жас пен 17 жас аралығындағы 64 оқушы білім алуда. Айта кетейік, халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары 2016 жылы ым-ишара тілін меңгеріп алған. Бұл олардың кез келген санаттағы ерекше азаматтармен қарым-қатынас жасауына мүмкіндік береді. 2021 жылы 16-тудың жеке бағдарламасына сәйкес жалпы 303 естімейтіндігі бойынша мүгедектігі бар адамдар әлеуметтік қызметтер порталы арқылы өз таңдауын жасау арқылы сурдо техникалық құралдарды алды. Атап айтқанда веб-камерасы бар ноутбук, естімейтін және нашар еститін адамдарға арналған сағаттар, көп функционалы сигнал жүйелері, есту аппараты, мәтіндік хабар беретін және хабарды қабылдайтын мобильді телефондар. Мемлекет тарапынан бұл бағытта қолдау шарасы жалғасын таба береді. Мен өзім сол ымдау тілінің құдіретінің ерекшелігін байқаймын. Және де өзімнің мақсатым соларды әлеуметтік жағдайда, мына қоғамда өз орнын білуге, яғни ертең өзінің отбасын құрғанда сол отбасын асырауға, дағдылануға үйретеміз.